Өңірімізде алғаш рет мектеп оқушылар арасында смарт сарбаз байқауы өтті. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің қатарын технократ жастармен толықтыру мақсатында ұйымдастырылған додаға облысымыздан 15 оқушы өз жұмыстарын ұсынған. Сақ бір деп аталатын бұл құрылғыны жас өнертапқыш Қайсар Сейдахмет өзі құрастырып шыққан. Оның айтуынша құрылғы төбесіндегі зеңбірек 2,5 секундта 360 градусқа бұрылып, 10 шақырым қашықтықтағы жау техникасын жоюды көздейді. Техника алыстан басқару құралымен жұмыс істейді. Менің роботым F3, қаңқасы F3-дан жасалған, яғни айтқанда Lego. Мен оны дамытып, Arduino'дан жасалған, яғни темірден, сыртын темір, броньдалған, барлығы автоматтандырылған болады. Сол себепті снаряд ұшып кетіп, мысалы көп нысандар жойып жіберіп атады ғой. Мысалы бұл жерде бүкіл автоматтандырылған болады. Яғни айтқанда бұл нысан жойылып кеткеннің өзінде адам шығынсыз болады. Немесе бұл автоматтандырылу істен шығып жатса, біз оны арақашықтық арқылы басқара аламыз. Өскелең ұрпақтың IT саласына қызығушылығын арттыруды көздеген бұл байқау екі саланы қамтып отыр. Бірі білім ғылым саласы болса, енді бірі қорғаныс саласы. Жас жеткіншектердің тың жобасы комиссия мүшелеріне ұсынылды. Іліп аларлық жобалар болашақта қолдау таппақ. Бұл үлкен ауқымды шара. Бұл шараның негізгі мақсаты Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің осындай әскери жағын, робот жағын дамыту, біздің болашақ жасөспірімдер еліміздің инженерлерін дамытып өсіру. Алдағы уақытта біздің осындай сайыстар аудандарда өтетін болады, бүкіл облыс қамтитын боламыз. Байқауға қатысушыларға дайындаған дүниелерін таныстыру үшін 5 минут уақыт берілді. Ондағы ескерілген басты шарт роботты оқушы өзі құрастыруы керек. Жасыратын жоқ, кей оқушылар дайын жобаны әкеліп, комиссия мүшелерінің сұрағына жауап бере алмай тосылып қалды. Ал басым бөлігі тың идеяларын іске асырып, ойдағы дүниені жасап шығарған. Жарыс қорытындысы бойынша қазалылық өнертапқыш Темірлан Насраддин алыстан басқарылатын танк жобасымен оқ бойы озық шығып үздік деп танылды. Екінші орынды Жалағаш ауданынан келген оқушы Асылған Сансызбай иеленсе, үздік үштікті қызылордалық Қайсар Сейдахмет қорытындылады. Байқау жеңімпазына республикалық айбын жастар жиынына жолдама берілді. Шыңғыс Нұрбай, Сырым Өтеген, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.